Дархан мінез дария ой дарашыңдар, жарқын жүзді жүрегі ақ, жаны асылдар. Жасқанбаған жауынан жарақты ер ерлігіңді аңызғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейінгі ұрпақ жүздеріңе сендердің қарап білер. Жеңіс құтты болсын. Отандастарымызды ұлы жеңіс күнімен құттықтап, келген қонағымызды қарсы алайық ағайын. Ұлы Отан соғысының ардагері, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, Ақсақалдар кеңесінің төрағасы Ғаббас Жұматов бізде қонақта бүгін. Саламатсыз ба ата? Рахмет айтарай. Қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Рахмет айтарай. Қолыңызды алып қояйық ақсақал. Рахмет. Рахмет ие. Біздің студиямызға қош келдіңіз. Мерекеңіз құтты болсын. Айналайын бірге болсын. Рахмет. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Бүгін қалай ояндыңыз? Таңыңыз қалай атты? Бүгін енді жақсы. Былай көңілдімін. Я сіздермен мен осы студияға әңгімелесуге келіп отырмын міне. Қош келдіңіз. Иә, рахмет айналайын. Ата, сізге сұрағымыз, мынау өткенге көз жүгіртсек, бұл жеңіс талай адамның жанын алып кетті. Әрине. Талай әйел жесір, талай бала жетім қалды. Бұл туралы кітаптан оқыған бір бөлек, ал енді өзіңіздің аузыңыздан естіген мүлдем бөлек екені сөзсіз, сондықтан да айта кетсеңіз. Әсіресе бұл соғыс алғашқы күндері басталғанда сол кезде көп адамдардың өмірін жойды. Өйткені мен болған Бірес қамалы соғыстың барысында ең бір күрделі бақыт болды. Сосын қарсылықты көп көрсеткен, аянбай көрсеткен, жаудың артында қалып, советінде соған қарамай, қолында ақтық оғы қалғанша жауменен күресе білді. Бұл соғыста соғыста жоғалтқан жастардың көпшілігі бірінші күнде сәйкес келеді. Бірінші күнде болды. Өйткені ұйықтап жатқан жерде басты ғой бізді. Иә, сондықтан көп шығынға, көп жолдастарымнан айырылдым мен. Бұдан кейін бұлар бірінші соққыны қарсы алумен қатар, бұлар өздері де жауына қарсы тойтарыс берді. Ата, сонда сол жылдары сіз неше жастасыз? Мен 19-дан 20-ға шыққан, 20-ға кеткен кезім 19 ғой. 19 жас. Толық, иә. Жаңадан мектеп бітіріп, жаңадан... Иә, иә, институт. Геологоразведочный гордо металлургический институт қой ол кезде. Соның геологоразведочный факультетінде оқып жүргенде алды бері. Иә, сол әрбияға шақырды. Сол біздің сол қызмет істейтін жеріміз, әскери қызмет істейтін жеріміз сол Брест болып шықты. Брест қаласы. Иә, сондықтан соғыстың бірінші күн басталған күн мен Брест қамалында қарсы алдым жолдастармен бірге. Мынау енді ата, кейде жастарымыз жалқаулыққа салып азында төсектен тұруға ерініп жататын кездер болады. Ал енді сіздердің кездеріңізде ерінуге мүмкіншіліктеріңіз де болған жоқ шығар деп ойлаймын. Мынау өзіңіздің балалық шағыңыз қалай өтті? Балалық шағыңыздан бір ауыз сөз айтып кетсеңіз. Ол кездегі бала шақ бөлек қой. Әрине. Сіздер қазіргі балалық шақта емес. Мен өзім Қазақтың бір шырайлы жерінде өсіп, сонда тәрбиеленген адаммын. Баянауылдан. Керемет жер, керемет жер. Жасыбай дейсіз ғой. Иә, туған жерім. Өскен жерімде, балалық шағымда сонда өтті. Одан кейін оқуға Павлодар облысына келіп, орта мектепті бітіргеннен кейін, бітірген емес, бітірмей Алматыға туысқандарым алып келді. Онда әкелерім, ағаларым тірі болады. Солар алып келіп, Алматыда байланыс техникумына түстім. Соны бітіріп шықтым. Байланыс техникумын. Осы Алматыда бітірдіңіз? Алматыда. Ол техник, бірінші дәрежедегі техник радиода маман болып шықтым. Ол мамандығым менің соғыс кезінде де жарады. Үлкен мамандық болды. Әскери топтарды басқаруда
байланышса да, связист дейді ғой. Ол радионың маманы өте бір керекті мамандық маман болды. Мен солар бері байланышсат тұрдым. Я әскерге қатарда шақырғаннан кейін мені сол өзі мамандығы бойынша әскери қызметке алып кетті. Сол соғысты сылғында да осы мен болдым мен. Ата, демек, махаббат туралы тақырып кімге де болса қызық деп ойлаймын. Менің ойым, мен жеке ойым. Ал қазір сіздің сіздерге. Иә, ал қазір сіздің алғашқы махаббатыңыз туралы сыр шертсек, айтып берсеңіз. Мен енді қазіргі сендер сияқты, жастар сияқты бізде махаббат болған жоқ. Bizim mahabbatımız soğuk süt. Ya kanda ödü mahabbat. Ya bırak indi... Alğaşkı mahabbatınız yesiniz değil mi? Soğustan burun bulay köngül qosıp jürgen özümdün kızım boldu. Ya. Eken biz birke okuduk. Teknikum, baylanış teknikumun Almatta. Вот. Endi men köp sonmen baylanış jasap Сол соғысқа соғыстан қайтып келгенде де соған қосылдым. Соғыстан бері бұл жағынан махаббатымның өзі тек қана тығылықты өте орындықты кесімен үйлендім. Керемет. Ал енді бүгінгі таңда енді ұлы өсіріп немере сүйіп отқан ақсақалсыз. Әрине, әрине. Мына енді батырдың тек ұрпағы туралы білгім келіп отырады. Өзіңіздің жанұяңыз, отбасыңыз туралы айтып отырсаңыз. Өзіңіздің жарыңызбен қалай таныстыңыз? Әйелім менің дәрігер болды. Я мен әскерге алып кеткенде ол екеумізді техникумда бірге оқыдық. Олар ағасы болатын, ағасы қайтыс болды. Ол техникумды тастап медицинаға түсті. А мен әскерге кеттім. Санитар боламын деп. Я. Дәрігер болып шықты. Енді ол кісі Сол доктор медицина ғылымының докторы үлкен ғалым болды. Иә. Балалар оқытты. Медикті көп медицина қызметкерлері менің жолдасымды білет берді. Көпшілігі біледі енді. Доктор науқ, сосын енді өзі госпитальда соғыс кезінде істеді тағы да. Госпитальда соғыс госпиталы ғой енді. Сонда әскери Сол басқарды, басқарды, иә. Вот бұл жағдан қарағанда, ол да соғысқа қатысқан енді. Соғысқа қатысып, әлгіндей қызмет істеп, көп қолынан жаралы адамдарды емдеп шығарған адам. Сосын енді ол қайтып екеумізді оралдық соғыстан. Неше балаңыз бар? Неше немереңіз бар? Қанша немере сүйіп отырсыз қазіргі таңда? Үш балам бар. Алты немере бар. Жақсы. Иә. Сондықтан бір жағынан мен бай адаммын. Шөбере сүйіңізге тілектеспіз ата. Ой, алса. Ортамызда сіздей ардагерлеріміздің саны күннен күнге азайып бара жатыр. Енді қазіргі таңда болашақтың кілтін ұстаған жастарымызға қандай кеңесіңізді айтар едіңіз, қандай тілегіңізді айтар едіңіз? Өте аз қалды. Өте аз қалды. Мәселен, бір ешке қатысқан екі уақыт осында. Я. Алматыда ма әлде жалпы Қазақстанда? Алматыда. Алматыда. Я. Ал Қазақстанда да сол 1-2-3 адам бар шығар көп болса. Семейде, Қарағандыда сол. Ал басқа жерде жоқ. Сондықтан бұл соғыста ең шығынға ұшырасып кеткен, ауыр жаралы болып кеткендерде іште бірінші күндер. Бірінші күндер өйткені бізді ұйықтап жатқан жерімізде басты ғой. Иә, дұрыс. Ойлағанымыз жоқ. Және нағыз Москва, Брест, Москваға қарай жүргенде ең қысқа жолдар, қара үлкен жолдар. Осы жолдарда Волоколамский, Нарафаминский, Машайский бағыты осылар Москваға шабуыл жасады. Осы жағынан қарағанда Бұл бірінші соққыны қарсы алғандардың біреуі менің жолдастарым. Мен өзім де солай, мына алғашқы Брест командында біз тұрдық тойтарыс беріп. Ал енді ата, мына өзіңіз Брест қамалында болдым деп айтасыз, сол жерде
Енді ең қиын сәттердің бірі сол жерде болды. Оны жалғыз ғана қазақ емес, бүкіл дүние жүзі біліп жатыр. Мынау енді өзіңіз 20 жасыңызда жалындап тұрған жас ойдағы енді ондай нәрсені шықайсыңыз күтпеген шығарсыздар деп ойлаймын. Бірақ соған қарамастан өздеріңіз батылдық танытып, ерлік танытып, жауға төтеп берулеріңізге қандай себеп болды сіздердің бойларыңызда? Не қуатпен соншалықты, не тылсым күшпен төтеп бердіңіздер жауға? Дастан сұрағы қойған өте орынды. Иә. Сізді қандай күш соншалық, былай айтқанда жігер беріп отырды деген сөз ғой енді. Иә. Иә. Бұның өзі менің ойымша тәрбиеде. Біздің алған тәрбиеміз сол кезде әрқашанда отанды сүйу, жеріңді сүйу, иә, ата-ананың үстінде ақтау, иә, әскерге шақырғанның өзінде де бізде ата-анамыз айтып отырды, сен онда барғанда адам болып қайтасың. Енді жалпы айтылған сөз ғой енді. Дұрыс айтасыз, иә. Сөйткенменен сен шырығып азамат болып қайтасың деп айтатын еді әрқашанда. Шынында да солай болды, иә. Бізді әскер тәрбиеледі. Содан кейін ертең үйге қайтайын деп тұрғанда соғыс басталып кетті. Ала қайдап жаттық қой енді үйге қайтамыз деп. Қайда? Таңғы сағат 4-те сол бізді атып снарядты жаудырды ғой неміс фашистері. Бірес қамал енді границада ғой. Бұл көзден өтеді. Бұл көзендігі ар жағында олар, бер жағында біз. Бүгін студиямызда Ұлы Отан соғысының ардагері, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, ардагерлер ұйымының төрағасы Ғаббас Жұматов атамыз бүгін студиямыздың қонағы. Ата, рахмет. Сіздерді және де ардагерлеріміздің барлығын бүгінгі күнмен құттықтаймыз. Құттықтап сіздерге біздің алғысымыз шексіз. Бар болыңыздар әрқашанда. Сіздер енді сіздерге қарап біз өсіп, өзіміздің тәрбиемізді түзейміз. Өзіңіз айтқандай ата, енді тек қана жақсылық болсын, аспанымыз ашық болсын, бүкіл дүниеде соғыс деген ұғым мүлдем жоғалып кетсін дегіміз келеді. Рахмет айталайын. Мен көргенді көрмеңіздер. Рахмет. Жасымды берсін, бірақ көрмеңіздер. Рахмет. Мен көрген соғысты. Рахмет. Жалпы болмасын. Иә, бейбітшілік әрқашанда елімізде құшақ жайып қарсы алып тұрсын бізді. Рахмет. Рахмет.